Чоң би мен кесірлі Кеттебек. Бес болысты басқарған Чоң би деген кісі болған. Омбыда оқып мұғалімдер семинариясын бітірген өте ақылды, орысшаға жетік кісі екен. Бидің кесірлі Кеттебек аталған байлығы тасыған жамағайыны бар екен. Сол Кеттебекке бір шаруаға орай хат жазып, сәлем жолдапты Чоң би. Поштабай алып барса, кесірлі бай жата қалып, мына екі баш байыма қыстыра сал деп айтады дейді. Оның бұл қылығын Шоңға айтқанда басын шайқапты да қойыпты. Содан жер дауы бар, жесір дауы бар. Сондай істің біріне шатылған Кеттебек сотталатын болыпты. Басына іс түскен соң Шоңға келіп бейімтайын айтып жәрдем сұрапты. Сонда Чоң би, маған несін ақыл сұрап келдің? Ақылдана екі бақайының арасынан сұрамайсың ба деп өткендегі әбестігін бетіне басып, жүзін ары бұрыпты. Алайда өкпеге қиса да, өлімге қимайтын туысын аяды, жан ашыды. Қырсық болса да, ауылына пана болып жүрген азамат, оның үстіне Кеттебекте қайта-қайта жалынып, осыдан құтқарсаң, айғыр мен үйірді жылқы берем деп қиылып қоймайды. Содан не керек, Чоң би мынандай ақыл айтады. Қазір жандарал келеді омбыдан. Сенен мән-жайды сұрап, жауап алады. Қандай сұрақ қойса да пішту деп отыра бер. Оқтым дейді кесірлі Кеттебек. Айтқанындай жандарал бұның жанын қуырып сұрақтың астына алады. Бірақ оған кетекең саспапты. Не сұраса да пішту деп отыра беріпті. Әкеңнің аты кім десе пішту депті. Жасың нешеде пішту, оқиға қалай болды пішту, солай не сұраса да пішту деп қойып отыра беріпті. Не күлерін, не жыларын білмеген ақ патшаның қызметшісі ойланып қалыпты. Қылығына қараса сау адамға ұқсамайды. Оны анықтау үшін арнайы сараптамадан өткізу керек. Енді сол үшін мына дел құлыны омбыға апарып жүре ме? Отырып-отырып мынау жынды екен деп қаулысын шығарып хатшысына жаздырыпты. Сөйтіп Кеттебек құтылып кетеді. Арада біраз уақыт өтіп қайта бір кездесіп қалғанда Чоң би, оу Кетеке, айғыр бастаған жылқы қайда десе, қыртың отырып пішту депті. Рамазан Тілеуханов, әкелердің әңгімесі. Оқыған Қуат Ахметжанов.